Ассаламу алейкум, құрмет көрімен, эфирде биржа Ерболат Мұхамеджанмен. Сонымен еліміздегі валюта нарығы ұлттық банктың төрағасы Данияр Ақышевтың еліміздегі экономикалық ахуалдың қолайлығы және дағдарыстың жаңа толқыны болады деп алаңдауға негіз жоқтығы туралы мәлімдемесінен кейін едәуір тұрақталды. Десе де трейдерлер бұл мәлімдемені теңге бағамын көтеру үшін қысқа мерзімді ойын ретінде санауы мүмкін. Қазақстан қор биржасында енді бүгінгі шетел валюталарына қатысты бүгінгі сауда сессиясының нәтижесіне қарасақ, доллардың орташа бағамы дәл қазір графикада көрсетіледі 343 теңге 66 тиын болып отыр. Касса ақпаратына сәйкес ақш долларына қатысты сауданың төменгі курсы 343 теңге 25 тиынды құрады, жоғары курс 344 теңге 50 тиын болды. Ақша айырбастау орындарында доллардың жоғары курсы 346 теңгені құраған. Ал кассаның күндізгі сессияның қорытындысы бойынша ресей рублінің құны 5 теңге 9 тиынға теңесті. Кеше тіпті 0 теңге, яғни 0,670 тиынға қымбаттаған орыс валютасы сауда барысында тіпті 6 теңгеден асып түсті. Рубль бағамы 19 жылдық максимумға көтерілді. Көрші ресейдің рублі. Рубльдің қымбаттауы қолдан жасалған болуы да мүмкін. Енді біздің экономикамыз ұқсас. Біз шикізатқа тәуелдіміз. Ең үлкен фактор мұнай болып қала береді. Мұнайдың бағасы күрт төмендеп кетсе, ресейдің рубль де құнсызданады. Сол кезде ғана бізде үлкен девальвациялық күтілім болуы мүмкін. Аса бір үлкен өзгеріс әзірге сезілмейді. Оны мынадай кезеңде байқауға болады әрине. Тағы да бір мәселелер бар. Ресеймен салыстырған кезде біздің өніміміз бәсекеге қабілеттірек болады. Сондықтан сол елдің кәсіпкерлеріне қарағанда біздің кәсіпкерлер бұл жерде ұтады. Сондықтан осы жағдайды ескере отыра біздің мемлекетіміз, яғни ұлттық банк оның ішінде жасауы да мүмкін. Яғни қолдан жасауы да мүмкін. Бұл кәсіпкерлерге қолдау болуы да мүмкін. Сондықтан бұл мәселеге біз мүмкіндігінше лайықты тұрғыда қарауымыз қажет деп есептеймін. Ал енді мұнай нарығына келетін болсақ, өткен ОПЕК плюс министрлерінің кездесуінде Ливия мен Нигерия жоспарланған межені бағындырған жағдайда қара алтын өндіруді 2-3%-ке азайтып, бағаны бір қалыпта ұстауға келісім берген мәлім болған еді. Сонымен қатар картель комитеті жүргізген мониторингте тамыз айында мұнай өндіруді азайту туралы келісімді орындау көрсеткіші 116%-ке жетті. Бұл келісім бекітілген уақыттан бергі ең жоғары көрсеткіш. Осылайша кездесуге қатысушылар нарықтағы сұраныс балансы мен ұсыныс біртіндеп өз нормасына келгеніне көз жеткізді. Ірі шикізаттық трейдерлер болып табылатын Трафигура сұраныстың артуына байланысты мұнайға деген төмен өз шегіне жетті деп есептейді. Сондықтан сондай ақ дефицит орын алуы мүмкін. Себебі 2019 жылға қарай ескі кен орындарындағы өнімнің таусылуына және жаңа кен орындарына деген инвестицияның азаю салдарынан әлемдегі мұнай өндірісі тәулігіне 9 миллион баррельге дейін құлдырауы ықтимал. Егер мұнай бағасы 60 доллар деңгейіне жетсе, онда өнім бағасы жаңа диапазонға 60-80 долларға шықпақ. Яғни коридор осы арада болады. Енді Brent маркалы мұнайдың құны бір барреліне қазір дәл қазіргі минутта 55 доллар 71 центке сатылып жатыр. Ал WTI мұнай болса 49 доллар 41 центке саудалануда. Сонымен құрметті көрермен, бұл жерде бір мәселе нақтылап анықтап алу керек. Мұнайдың құны қысқасы, мұнайдың бағасы өсті. Яғни 55 доллардан асып жығылып отыр қазір. Бұл былай айтқан кезде оптимистік көңіл күйді білдіреді. Бір жағынан бұл қазіргі таңда мына қор нарығына өз әсерін тигізуде. Себебі америкалық қор нарығын қарасаңыздар, дәл осы мұнайдың бағасы өз әсерін трейдерлер үшін жақсы бір өзгерістерді әкелуде. Енді қазір компаниялар активіне келейік. Компаниялар активі бойынша Қазминералсының акциясына келетін болсақ, дәл қазір бізде графиканы берсеңіздер, мысалға дәл қазір қарасаңыздар, Қазминералсының құны 114.74 4000 теңгеге, құрметті көрермен, 3905 теңге 17 тиын болды соңғы сауда саттық бойынша. Енді бұған біздің ойымызша әлемде мыс бағасының мыстың бағасы артқан болатын. Яғни Қазминералстың бағасына әсер етті. Тіпті нарықтағы үлесі 14.18%. Енді тренд көрсеткіш бойынша ойлаңыздар. Бүгінгі күні 114.74%-ке бірақ өскен. Ал енді Қазтрансойлға келсек, ол 0.137. Сонымен тағы да бір мәселен келтіру керек. Мыстың бағасы артқан ол түсінікті, бірақ қазақ мыстың өндірісі күрт төмендеуі мүмкін. Оны кеше ғана қазақ мыс корпорациясының 2030 жылға қарай тоқтауы мүмкін, яғни өндірісін тоқтатуы мүмкін деген пікірді кәсіпорынның басшысы Бақтияр
Кыркышев Алматыда өткен баспасөз мәслихатында мәлімдеген болатын. Енді өндіріс тоқтап қалмау үшін компания 2048 жылға дейін даму стратегиясын қабылдаған. Қысқасы осындай ақпараттар бар. Дәл осы тақырыпты біз бүгін дәл осы мәселелерді, қысқасы мыстың әлемдегі құнның өсуіне байланысты дәл осы тақырыпты спикермен талқыламақшымыз. Шымкенттен біздің тұрақты спикеріміз. Неге тұрақты құрметті көрмен? Мен не үшін әрқашанда Данияр Жангелов, мысалы, Шыңғысхан Бралин, тағы да Мақсат Халық деген азаматтарды эфирге шығарамын. Себебі түсінікті, бізде қор нарығында сарапшылар өте аз. Соның бірі, міне, Данияр Жангелов, инвестициялық кеңесші. Данияр, кеш жарық. Кеш жарық, Ерболат мырза, қалдарыңыз қалай? Жақсы, Данияр, міне, енді бір мәселе бар, қараңыз. Мысалға, мыстың бағасы өсті, иә? Қазіргі таңда әлемде мыстың бағасы артты, автомат түрде Қазминералстың бүгінгі күнгі құны бойынша 3000, дәл бүгінгі сәт бойынша 3905 теңге 17 тиын болып отыр. Бізге қазір графиканы берсеңіздер, мыстың бағасына қатысты, әлемдегі мыстың фьючерсіне байланысты. Міне, дәл қазір қарасаңыз, автомат түрде өскен. Көріп отырсыз ғой, Данияр мырза? Иә, соңғы 4 күндік сессия бойынша мыстың бағасы әлемдік нарықта жақсы динамика көрсетуде. Себебі оның алдында мыстың бағасы, бұдан енді сәл ертерек графикті көрсететін болса, мыстың бағасы осы бағадан... Енді техникалық чарт, сондықтан айта берсеңіз болады. Оның алдында бағасына қайта келді. Алдындағы баға келді, иә? Иә, одан кейін сәл құлдыраған болатын мынау мыстың әлемдік нарықта көбеюінің әсерінен, және қазақ мыстында бағасы 3300 теңгеге дейін түсіп кеткен болатын. Бірақ бұл былай айтқан кезде инвесторлар үшін жақсы мүмкіндік болды, осы акцияны төмен бағадан сатып алып, былай айтқан кезде қазіргі 3900 деген бағаға дейін жеткен кезінде сатып жіберуге. Былай айтқан кезде бір 2 аптаның көлемінде 12%-дей пайыздай пайда тауып отырған инвесторларымыз бар. Енді бұл өз кезегінде, мысал қараңызшы, кеше ғана, Данияр мырза, енді түсінікті, әлемде мыстың бағасы өскен түсінікті. Бірақ кеше ғана Бақтияр Қырықпышев, кәсіпорын басшысы, 2030 жылға қарай өндірісін тоқтату мүмкін деді. Себебі кен өндіру көрсеткіші төмендеп барады дейді. Бұған қатысты қандай пікір айтасыз? Енді дұрыс қой, кез келген компания өзінің жаңағы даму стратегиясын қабылдаған кезінде әртүрлі стратегияларды пайдаланады. Яғни мысалға олар өндіру көлемі артқанымен әлемге, енді біздің басты тұтынушымыз ол Қытай мемлекеті болып табылатындықтан Қытайға деген экспорттың көлемі сәл азайса, бірақ табыстың көлемі сол күйі жақсы болып тұрады. Себебі оған мыстың бағасы төмендеу емес, керісінше көтерілуі әсер етіп тұр. Сондықтан менің ойымша бұл инвесторлар үшін болашақтағы алдағы бір 2-3 жылдың көлемінде аса үлкен бір өзгерістің байқалмайтындығын сездіреді. Керісінше осы қазақ мыс компаниясының акциясын ұзақ уақыттық портфельдерге салып сатып алуға да болады. Жылдық динамикамен қарайтын болсақ, егер де өткен жылы дәл осы уақытта қазақ мыс компаниясының акциясын алсаңыздар, 1000 теңгенің көлемінде алуға болар еді. Бүгінгі бағасы 3900. Көріп отырсыздар қандай жақсы. Жақын уақытта бұл қазақ мыстан біз керісінше жақсы өсімді көрсетеді деп сенеміз, және сондықтан ол акцияларды әлі де кеш емес сатып алуға. Данияр мырза, жалпы мысалға графика бойынша байқаған бұл өсім көрсеткіші бойынша ең жоғарғы көрсеткішті көрсетті ғой, 3905 теңге деген, иә? Осы соңғы 3 жылдың қорытындысын алатын болсақ, ең үлкен қазақ мыстың жаңа жеткен бағасы. Себебі оған тек қана осы мыстың бағасының әлемдік нарықта өсуі ғана емес, сонымен қатар осы Қазминерал компаниясының жаңағы Ақтоғай және Бозшакөл атты 2 флотационный фабрикасын салуының да әсері өте үлкен болды. Бұл яғни өндіріс көлемінің артуын алып келді. Яғни өзіңіз жаңа айттыңыз ғой, өндірістің көлемі өте қатты артқандықтан мүмкін жаңағы басшылары стратегияны өзгертіп мыстың көлемінің өндіру көлемін сәл азайту бағытын ұстанатын болар. Сәйкесінше бұл табысқа аса қатты әсер етпейді, себебі соңғы жылдағы рентабельность дейді, осы таза пайданың жаңа сатылым көлеміндегі шаққандағы үлесі 0,23 деген коэффициентті көрсетіп отыр. Яғни ол жылдық табысы былай айтқан кезде тұрақты түрде 23% артып отыр. Менің ойымша бұл өндіру компаниясы үшін, яғни шикізатты өндіретін компания үшін өте жақсы көрсеткіш. Енді қараңыз, мысалға
дәл осы, мысалға, Қазминералстың акциясын сатып алыңдар деп айтқанымыз ғой, біраз уақыт болды ғой, шынын айту керек. Әсіресе мына инвесторларға, көрерменге биржа бағдарламасы басталғалы бері, мен есімде осыдан бір жыл бұрын, шамамен 4-ші қарашада ма, 5-ші желтоқсанда, тіпті мынандай ақпарат шықты, ең былтырғы жыл бойынша ең жоғарғы өсімді көрсеткен болатын, яғни акциялық құнның өсуі бойынша, иә? Жылдың соңындағы есеп бойынша ең акциялық бір акциясының құнының өсімі бойынша. 226% өскен болатын. Енді қазір инвесторларға қандай кеңес берер едіңіз? Яғни, мысалға қазір қолындағы бар акцияны сатып жіберген дұрыс па дәл қазіргі моментте, яғни акциядан құтылған дұрыс па, жоқ әлде өзінде сақтап, керісінше акцияларды көбейте бергені қажет па? Ерболат Мырза, ол біріншіден әрбір инвестордың өзінің ұстанған стратегиясына байланысты. Әрине, бірақ сіз инвестициялық кеңесші ретінде. Иә, біреулер болады, мысалға, айталық бір жылға, екі жылға, үш жылға ұзақ уақыттық инвестиция ретінде ұстаса, әрине, Қазақмыстың акциясы потенциалы өте күшті болып тұр. Ал егер сіз спекулятивті түрде, мысалға, бір апталық, бір айлық көлемде ұстайтын болсаңыз, онда дәл осы баға, мен ойымша, егер сіз арзандау сатып алсаңыз, қазіргі уақытта коррекция болуы мүмкін, сондықтан қазіргі уақытта бағаны байтқан кезде сатып жүрген дұрыс та, дәл осы бағада. Енді қараңызшы, Данияр Мырза, әлемде мысқа сұраныс не себеп тартты автоматты түрде? Неге қымбаттап кетті мыстың бағасы? Біріншіден, оған үлкен әсер ететін ол әлемдегі ең үлкен тұтынушы ол Қытай мемлекеті. Қытай мемлекеті осы 2012 жылға дейінгі өндіру қарқыны 2012-ден бері сәл төмендеп қалған болатын. Енді содан бастап, қазір осы 2017 жылдан бастап қайтадан өзінің өндіру көлемін, жаңа тұтыну көлемін арттыра бастады. Әрине, бұл бірден жаңағы осындай мыс өндіретін компанияларға тиімді әсер етті, себебі мыстың бағасы әлемдік нарықта бірден өсе бастады. Яғни, бірінші себеп сонда Қытайдың сұранысына байланысты. Мысалға, мен кеше ақпараттарды қарап отырмын, тіпті біздің Қазақстанның мыс экспортының 70%-ке жуығы Қытайға жіберіледі екен. Сонда әлемде ең үлкен сұраныс Қытайда болып тұр ғой қазір. Иә, қазіргі уақытта Қытай өте үлкен. Қазір мен сізге нақты сандарды айта алмасам да, бірақ өте үлкен көлемде бірінші орында болды, иә. Түсінікті. Енді сонымен қазіргі таңда қолындағы бұл максимум баға ма, сонда қазіргі таңдағы тұрған баға, мысалға акцияның құны 3905 деген максимум баға деп ойлайсыз ба? Қанша уақытқа ұсталуы мүмкін, созылуы мүмкін? Бұл акцияның алғашқы кезеңдердегі 2011 жылдардағы бағасын салыстырғанда әрине бұдан да жоғары бағалар болған. Кейін құлдырап кеткен болатын, бірақ соңғы 2 жылда алатын болсақ, бұл өте максималды тұрған бағасы 3900 деген. Жоқ, сіз түсінбедіңіз. Енді бұдан кейін өсуі мүмкін ба деген сұрақ туатты алдағы уақытта. Айтып жатырмын ғой жаңа, Ерболат Мырза. Алдағы бір екі аптаның ішінде кішкене коррекция болса да, кішкене, себебі қатты өскен баға, ол мысалы айтып отырмын ғой, екі аптаның ішінде 12%-ке өсті. Қатты өскен баға болашақта қайтадан осы бір екі аптаның ішінде кішкене коррекцияға ұшырап, сәл құлдилап, одан кейін қайтадан жаңа белеңдерді, жаңа белестерді алуға дайын болады. Бұл тұрақты түрде жақсы дамитын компанияның, жақсы өсетін акцияның көрсеткіші болады. Себебі арзандау сатып алған инвесторлар бұл өзінің пайдасын фиксировать етеді, яғни ұстап қалғысы келеді. Мысалға 3200-ден алған, мысалы кеше ғана өзіміздің инвесторларымыз 3200-ден алып, бір аптада 12% пайда тауып, оларға қазіргі уақытта бір аптаның ішінде 12% табыс деген өте жақсы. Олар өзінің жаңа пайдасын байтқан кезде фиксировать етті де, енді олар күтеді. Сәл коррекция болса, олар тағы сатып алып, бағаның 4000 теңгеден асқан кезін күтуі мүмкін. Яғни дәл осылай алып сатуларының арқасында инвесторлар жылына кем дегенде, яғни Қазақмыс өткен жылмен салыстырғанда өте үлкен табатын еді, мүмкін 40%-дай пайда тауып алуға мүмкіндігі. Түсінікті, Данияр Мырза. Яғни қазір сіз қарапайым азаматтарға кеңес бересіз, акцияларды мүмкіндігінше сатып алыңыздар деп, дұрыс па? Иә, Ерболат Мырза, иә, акцияларды сатып алуға әрине кеңес береміз. Және акцияларды оңды солды емес, компанияның фундаменталды жаңағы бағаларына қарап
содан кейін ғана және өзіңіздің міндетті түрде өзіңіздің инвестициялық кеңесшіңізбен ақылдаса отырып сатып алуға кеңес береміз. Мысалы, Ерболат мырза, сіз өзіңіз акция алып көргенсіз бе? Өзіңізде акция бар ма? Инвестициялық кеңесшіге былай айтқан кезде сұрап айналысасыз ба дегенде ғой, өзіңіз осы туралы көп айтасыз мысалы өзіңіздің көрермендерге. Түсінікті. Мысалы, бұл мен жеке шаруам әрине. Бірақ мен де қазір өте қызығушылық танытып жүрім дәл осы акцияны. Мен қазір толығымен зерттеудемін деуге болады. Алдағы уақытта дәл осы акциямен бұл маған тікелей қойылған сұрақ болғандықтан мен де жауап беруге тырысайын. Алдағы уақытта мүмкіндікше сатып алып бұл акциямен біз де айналысып отырсамыз. Енді келесі сұрақ, Данияр мырза, мен түсіндім сұрағыңызды. Оны эфирден кейін сізге жауап беретін боламын. Қараңыз, енді келесі сұрақ, мысалға Кегок дивиденд төлеуі мүмкін деп жатыр. Мысалы, мен бүгінгі акцияның құнын қарасам, шамамен бағасы 1406 теңге 93 тиынға. Енді тренд көрсетіш әрине 3%-ке өскен. Енді менде сұрақ туады. 48 теңге әр акцияға, иә? Сонымен қатар Fitch рейтингінде негативтіден тұрақтылыққа қарай көтерді, яғни. Енді акция қалай болады? Енді өседі ме әлде қалай? Сіз Кегоктың өсуін ұзақ күттік деуге болады, иә? Біраз уақыт күттік кәдімге Кегоктың акциясының өсуіне. Бұл неге байланысты? Энергия тұтынушылардың сұранысының артуына байланысты ма? Қыс мезгілінің келуіне байланысты өсе ме әлде қалай? Иә, дұрыс айтасыз. Оған бірнеше себеп әсер етеді. Ол біріншіден осы 26 қазан күні осы Кегок компаниясының акционерлерінің кездесуі болады. Сол кездесуде жаңағы алдын ала белгіленген баға бойынша 48 теңгеден дивиденд төлеуі мүмкін. Яғни ол дивиденд төлейтін күнді айтылады. Мысалға айталық қарашаның бір алғашқы жұлдыздарында төліп қалуы мүмкін. Сәйкесінше дивиденд төленетін кезде акцияның бағасы жоғарылап өсе бастайды. Себебі әрбір адам осы акцияның егер атанса, сол күні дивидендті алуға мүмкіндігі бар. Бұл бірінші себеп. Екінші себеп, келе жатқан дұрыс айтасыз, маусым, яғни қыс маусымында әрине электроэнергиясын көп пайдаланатындықтан оның жаңағы акцияның бағасы қыс мезгілінде өте жақсы өседі. Осыған бір жыл бұрынғы, екі жыл бұрынғы нәтижелерді, статистиканы көрсетіп айтатын болсақ, әрине оған мысал болады. Үшінші тағы бір себебі бар. Ол былай айтқан кезде қазіргі уақытта Қазақстанда тарифтердің бағасының артуы мүмкін. Бұл да әрине жаңағы Кегок компаниясының табысының артуына алып келеді. Дұрыс айтасыз. Данияр мырза, осы үш негізгі себеп қойдым. Және президент айтқан болатын, яғни тарифтердің өсуін қарастыруымыз қажет деген сияқты тапсырмалар берген болатын. Енді менде сұрақ туады. Мысалға қарапайым инвестор, иә, қарапайым халық. Яғни логика мына жерде былай туады. Акцияны дәл осы кезеңнің алдында біраз уақыт бұрын сатып алып, кейін акцияны мысалға көктем келгенге дейін сатып жіберу керек деген сияқты пікір туындайды ма сонда? Ол пікірге келісуге болады, бірақ Кегок компаниясы Қазақстандағы ең үлкен корпорациялардың бірі болғандықтан оны біз портфельдерге де қосамыз. Себебі жаңағы бұл акциядан біздің күтеріміз өте көп. Себебі жыл сайын тұрақты түрде кемінде 50-60%-ға дейін өсім көрсетіп келе жатқан компаниядан әрине жақсы кезеңдерде жақсы өсім болып жатса, керісінше портфельге ұстақтап. Мынаны қараңыз, Данияр мырза. Қазақстанның халқы кеше ғана ақпарат шықты. Жалпы энергетика министрлігі шығарып отыр бұл ақпаратты. 10 миллиард теңге энергия тұтыну бойынша қарыз екен. 10 миллиард теңге. Енді менде сұрақ туады. Яғни бұл осындай қарызы болу, яғни былай айтқан кезде қарыз қайтарылмай жатыр. Қазір капитал жоқ деген сияқты пікірмен акция құлап кетпейді ма? Жоқ, акцияны айтып жатырмын ғой, жаңағы былай айтқан кезде оны поддержка беретін, жаңағы акцияны ұстап тұратын, жаңағы айтылған жоқ, тұрақты түрде күш фактор бар. Және әрине компанияның жаңағы ROA және ROE-сіне қарау керек. Ол жаңағы рентабельность дейді ғой, пайдалылығы. Қанша мысалға өзінің осы электр тасымалдау үшін, өндіру үшін қанша қаржы кетеді және одан түскен пайданы. Әрине ол кез келген компанияның жаңағы берешектері бар және оған берешек және қарыз компанияларда бар. Білесіз ғой, енді Кегок ол тікелей халықпен жұмыс жасамайды, арасында бірнеше компаниялар.
компаниялар бар. Яғни компаниялар болса Кигокқа қарыз, а компанияға халық қарыз дегендей. То есть, сәйкесінше бұл байланыс бұрында болған, және де ол қазіргі уақытта аса үлкен акцияға әсерін тигізбейді. Сондықтан ешбір қорқынышсыз қазіргі уақытта дәл бүгін айтатын болсақ, өзіңізге де кеңес беремін, Кигок компаниясының акциясын алдағы егер энергия тұтыну азайып кететін болса, мысалы, қазір айтып жатыр, энергия тиімділікті арттырамыз деген сияқты. Энергия тұтыну азаятын болса, сәйкесінше біз енді не негізгі энергия тұтынатын бұл ауыр машина жасау зауыттары, яғни мына шикізатпен айналысатын компаниялар ғой, егер де осы азаятын болса, олар зауытқа жаңа технологияны енгізетін болса, Кегоктың акциясы түсуі мүмкін бе? Иә, егер де тек осындай фундаменталды себептер болатын болса, әрине ол әсер етуі мүмкін. Бірақ айтып жатырмын ғой қайтадан, бұл Кигок компаниясының акциясының тұрақтылығына және болашақта дамуына көп факторлар әсер етеді. Түсінікті. Данияр мырза, мына жақта әңгімеміз өте қызық. Мына жақта режиссерлер қайта-қайта ескертіп жатыр уақыттың аяқталғанына байланысты. Енді Данияр мырза, әлде сізбен бұл тақырыпты талқылайтын боламыз. Бізбен бірге болғаныңызға рахмет. Құрметті көрермен, бүгін біздің талқылаған тақырыбымыз ол әрине валюта мен рубльден басқа акцияға қатысты. Мен тағы да барлығыңызға тағы да бір кеңес беремін. Мүмкіндігінше акцияны сатып алыңыздар, және кредиттен гөрі, депозиттен гөрі акциямен айналысу ол өте тиімді. Сәттілік, бізбен бірге болсын.